Мен және де батя. О, батя, қош көрдік. Салам алейкум. Че там, қайдан келатсың, әбіржіп? Ал сен неғып отырсың амығып? Пап, мен сені нормально сұрап тұрмын ғой. Мына спортивканы көрдің ба? Тренировкадан келе жатырмын. Сікпеш, пап, мен сені көрдім ғой қайдан келатқаныңды. И. И осыдан мамаңа айтасың мен пиво алғанымды. Өлтірем. Все, все, пап, жарайды, мен жинала берейін, иә? Че там, қайда кетейін деп жатсың? Көтендері мощный қыздарға. Пф, саған бір қарайтындай. Қарамағанда, еще как қарайды. Е, че там, әкеңді апармайсың ба не? Барғың келсе жүр, бірақ нормально киінші, пап. Все, мен дайынмын. Қумаш, пап, шапка киіп алып сенің түрің өзгеріп кетеді деп ойлайсың ба? Ей, похуй маған. Короче, өзің білесің, маған да похуй. Е, маған қара, соска қыздар кетіп бара жатыр. Қайсы, қайсы, қайсы? Әп әдемі кө. Папа, қазір мамаға айтып беремін. Көркем қыздар. Көтенді мощный екен. Мама! Сенің тикток түсіретін подружкаң. Че там, қалайсыңдар? Е, кеттік, тикток түсіріп тастайық конкретно. Короче, мынандай өлең ғой, типа «И на связи». Мен мынаны түсірмеймін. Е, қумашы. Твою мать, түсіретін болсаң, дұрыстап түсірмейсің ба? Тоқта, шашым нормально болып тұр ма, қарашы. Түсірейік, түсірейік деп алады да. Короче, мынандай өлең бар еще, типа. Ей, жүгірмек! Ау, әке. Туалеттен шықтың ба, суын ағызып кетпейсің ба? Әке, мен туалеттің суын ағызып, полдарды жалап, сүртіп, ана освежитель воздуханы сеуіп кеткен адам ғой. Қайдағы ағызған? Әке, Бар, бар, қайтадан жу. Фу, жарайды, тоқтамай ұйықтап қалды ғой. Ей, топас, не болды? Туалеттен шықтың ба, ағызып кетпейсің ба? Ей, оны емес. Нені? Көршінің туалетін айтам. Көршінің туалетіне отырмаймын ғой мен. Біз сиген кезде, барған кезде сен боғына қарап тұрамыз ба? Бар, ағыз. Бар, Не соқпас? Ей, балам, Не болды, ақымақ сучка? Туалеттен шықтың ба? Шықтым. Көтіңді сүрттің ба? Сүрттім. Артынан неменеге ағызып кетпейсің? Не, ағызуым керек па, не? Бұл менің үйім, түсіндің ба? А? Мен және де Көтберген Осырақ қызы. Жапылақ, мен сені сүйемін. Мен де. Тұр, ей, неғып ұйықтап жатсың? Ой, бля. Малбас. Е, сен вообще көтің қысып отыр. Жарайды, апай, бір ауыз сөзіңіз мөлдірген көзіңіз ғой. Апай, кірсе бола ма? Е, қумаш, сен уже кіріп алдың ғой. Сол үшін косяк өлең айтып бер бізге. Орысша. Қазір, апай. Связкаларым дайын. Прическам. Вообще көтің кермей. Қазір, қазір. Не ищи меня ВКонтакте, в Одноклассниках тоже нету. Я тусуюсь по нацону, и с нацона шлю привет.